армысыздар, ұлттық арнада ақпарат студияда сіздермен бірге Альбина Әшім. Қазақстандағы барлық онкологиялық орталықтар тексеріле бастады. Себебі қатерлі ісікке шалдыққандарға берілетін тегін дәрі-дәрмек Ресей аумағында сатылған. Құны 1,5-2 миллион теңге тұратын препараттың көрші мемлекетке қалай жеткені әзірге белгісіз. Бірақ бұл терінің рагын емдеуге арналған инновациялық препараттар адам өмірі үшін өте маңызды. Дәріні қолдану кезінде дерттен құлан таза айығу мүмкіндігі 50%. Елімізде 17 онк орталық бар. Тегін дәрі-дәрмек соның 11 өз сұраныстар бойынша таратылған. Дәрілер санаулы 300 данадан астамғана бүгінгі күннен бастап жұмыс комиссиясы басталды. 11 орталықта ол 11 өңірді аралап тексерет. Нәтижелері бойынша іс құқықтық органдарға өткізіледі. Оралда қорықшыға оқ атылды. Оқиға өткен түні Круглоозерное кентінің маңында болған. Қорықшыларға торғайда елік атқан браконьерлер жүргені жайлы хабар түседі. 54 жастағы Геннадий Головатенко аңшылар ізіне бірінші болып түсіп, олардың көлігін қарамақ болған. Сол кезде екер адам бұған шабуыл жасап оқ атқан. Ол көлігін тасалап полицияға хабарлап үлгерген. Оқиға орнына жеткен полицейлер екі күдіктіні қолға түсірді. Кейін сол маңнан тағы екі адам ұсталды. Олардың көлігінен қарумен пышақ бөлшектелген елгеті табылды. Қазір қос оқиғаның бір-біріне байланысы анықталып жатыр. Әуелі жұдырғала жөнелді, сосын оғата бастады. Екеуі де мас екен. Қолымда қару болған жоқ. Бізге мылтық ұстау қаралмаған. Тұлғалар деген Орал қаласының тұрғындары, 87 жылы туылған, біреуі бұрын сотталмаған, екіншісі сотталған. Орыннан, оқиға орыннан атылған патрон гильзлері тәркіленеді, және де пыждар тәркіленеді, отстрелянный. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-шы бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, негізгі уақытта тергеу әрекеттері жүріп жатыр. Қарағандыда жаңадан салынған үйдің сапасына тұрғындар наразы. Баспананың қабырғасы жарылған, лифт істемейді. Үйге қатысты басқа да түйткілдер жетерлік. Амалы таусылған тұрғындар әлеуметтік желіге шағымдарын жариялаған. Тілшіміз Руслан Нұрланұлы мәселенің мән-жайын анықтап көрді. Қаланың жаңа аумағындағы панель орталық деп аталатын мөлтек ауданға жататын мына 28-ші үйдің сапасына тұрғындардың көңілі толмайды. Жертөледен бастап жоғарғы қабатына дейін қабырғалары қақырап жатыр. Мәселе мына 4-ші подъезге жұрт биыл жазда кірді, алайда жыл өтпей жатып, бұл үйдің де сапасы сыр берді. Бұл үйде бір емес екі лифт болғанмен ешқайсысы жұмыс істемейді. Тұрғындар 16-шы қабатқа дейін жаяу көтеріледі. Құрылыс кезінде мердігер жеделсатының сапасына мүлде мән бермеген. Кейін тұрғындар лифт орнататын компанияға өтініш жасап тексерткенде екеуінің де ақауы көп екені белгілі болған. Жұрт сатымен жүрудің зардабын әбден тартқан. Тіпті кішкене серікте іштегісін айтып салды. Лифт істемей қалған ғой, содан ана кісілер істеген жоқ қой, содан мен жаяу жүрмін. Тағы бір мәселе, жоғары қабаттарға ыстық су жөнді келмейді екен. Электр желілері сыр бере бастады дейді тұрғындар. Пәтерге міне тоқты енді ғана тартып алдық. Ыстық су дұрыс көтерілмейді, бірақ квитанция келеді. Ай сайын төлейміз. 3 ай болды тұрып жатырмыз осылай. Лифт жоқ, кішкене баламен сыртқа шыға алмайсың. Манарбек Әшімов қызын алған бұл пәтердің жөндеу жұмысымен алсам деп әбден шаршаған. Күн өткен сайын қабырғалардағы жарықтар көбейіп келеді. Трещиналар бүкіл менде бітеді, мына жерде жердің жел соғады. Көреміз, қазір мен жағып қойдым, ертең қалай болады. Болды песок, кварцевый песок сағандағы, и соның үстіне линолеум саған. Соның бәрін, бүкіл нені песокты далаға шығардық өзіміз. И мынаны құйғыздық, болды. 2014 жылы бұл үйдің алғашқы 3 подъезді пайдалануға берген болатын. Ал қалған екеуін мердігерлік компания аяқтауға тиіс еді. Алайда 4-ші подъездің жұмысы шала орындалып, құрылыс орта жолда тоқтап қалған. Ал соңғы подъезд тіпті есік терезесі үрейіп әлі тұр. Мердігер компания банкрот болғандықтан жұмысты әрі қарай жалғастыра алмайды. Сондықтан келісімшартты бұзып, қайтадан байқау жарияламақпыз. 5-ші блоктың құрылысын аяқтау қажет. Себебі ондағы пәтерлер әлдеқашан бөлініп қойған. Тұрғындардың қоныс тойды тағатсыздана күтіп жүргенін білеміз. Келесі жылы толық аяқтап тапсырамыз деген жоспарымыз бар. Құрылысты уақытында аяқтамаған мердігерді әкімдік сотқа берген. Компанияның олқылықты дұрыстауға 3 жыл кепілдік мерзімі болғанымен құрылысты қайта қолға алатынына тұрғындар сенбейді. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.
Алматыда қарашайының соңына дейін жұмыс істейтін 249 жас отбасыға жалдамалы баспана беріледі. Қазанның 30 мен қарашаның 12 аралығында өткен байқауға 1200-ден астам үміткерден өтініш түскен. 40 шаршы метрлік баспана Алатау ауданына қарасты Көкқайнар шағын ауданында орналасқан. Сонымен қатар әкімдіктегілер жыл соңына дейін 29 жасқа толмаған жастарға жалпы 1050 жалдамалы пәтердің кілтін табыстамақшы. 5 жылға берілетін пәтерді сатып алуға әрі жалдау құнын ұзартуға мүмкіндік жоқ. Жалғалушылар үйдің коммуналдық шығындарын төлеп отыруға міндетті. Алғашқы пәтерлерге кімдердің ие болғаны әзірге белгісіз. Қазіргі таңда тұрғын үй басқармасымен балдарды санау жұмыстары жүргізіліп жатыр. 10 күннің ішінде Алматы жастары деген сайтта толық тізімдер шығады. Бірінші 249 үй осы айдың аяғына дейін Құдай қаласа тартамыз деп жоспарлап жатырмыз. Отандық дәрігерлер көршілдегі әріптестерін үйрете бастады. Медицинаның жетекші мамандары Қырғызстанға арнайы барып шеберлік сыныптарын өткізіп жатыр. Әрі тұрғындарға тегін кеңес беріп ем-дом көрсетуде. Қырғызстандағы Қазақстанның медицина күндері аясында салалық туризмді дамыту, онкологияда заманауи ядролық технологияларды қолдану, ана мен бала денсаулығын қорғау, алғашқы көмек көрсетуді дамыту, саланы цифрландыру сияқты мәселелер көтеріліп, оларды шешу жолдары талқыланды. Осы мақсатта Қазақстаннан 100-ден астам делегат көршілге арнайы барды. Шараясында ынтымақтастық меморандумына да қол қойылды. Теріс діни ағымға жастар интернет арқылы кіріп кетеді. Сол себепті ғаламтордағы жұмысты ширату керек. Бұл туралы халықтың дінтанулық сауаттылығын арттыру мәселелері бойынша өткен семинарда айтылды. Мамандар ғаламтор беттерінде дәстүрлі діни білімді насихаттайтын бейнематериалдардың санын көбейту керек деп есептейді. Сондай-ақ діни рухани сауаттылықты арттыруға арналған әдістемелік құралдарда терминдік сөздер көп. Бұл сөздерді жеңілдетіп, оңтайландырудың уақыты келді дейді олар. Семинарда саласындағы мемлекеттік саясатты жүзеге асыру мәселелері де сөз болды. Дерадикализациялау бағыты өте маңызды. Күні бүгінге шейін. Неге оны айтып отырмыз? Өйткені бұл салада жұмыс жасайтын мамандар әлі тәжірибелі мамандар, нәтиже көрсететін мамандар әлі шейін аз. Алматы автопарктері жаңа автобустармен толықты. Бұл туралы қалалық мобильділік басқармасының өкілдері айтты. Ірі мегаполисте әртүрлі бағытта қатынайтын 1445 автобус жүреді. Ал өткен жылдан бері Евро 5 экологиялық санаттағы жаңа автобустар келе бастады. Тасымалдаушылар қалаға 66 жаңа қоғамдық көлік әкелген. 10 автобус Талғар мен Алматы арасында қатынаса, қалғаны қоғамдық көліктер жетіспейтін бағыттарға жіберілмекші. Сонымен қатар жыл соңына дейін тағы да 400-ге жуық жаңа қоғамдық көлік жолға шығады. Қазір қалада 1500-ге жуық автобус бар, бұл жеткіліксіз. Сондықтан біз алдағы уақытта автобустардың санын 2000-ға жеткізуді жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар қазір тұрғындар Талғарға шағын автобустармен қатынап жүр. Жолаушылар саны күн сайын көбейіп жатқандықтан олардың орнына сыйымдылығы үлкен автобус жіберуді жөн көрдік. Жаңа автобустар өте ыңғайлы, барлығы бейнебақылау камераларымен және оңай жүйесімен жабдықталған. Шығыс Қазақстандағы Үржар ауданына қарасты ауылдарда балалардың заманауи ойын алаңдары ашылып жатыр. Жасөспірімдердің бос уақытын тиімді өткізетін орындар 11 ауылдық округ пен аудан орталығында қолданысқа берілген. Бұл президент тапсырмасы бойынша ауыл ел бесігі бағдарламасы шеңберінде іске асқан жоба. Бұрын шаңғы шығып бос жатқан аумақтарға ойын аттракциондары мен жасанды көгал төселіп, спорттық алаңдар құрылған. Маңайы абаттандырылып, асфальт төселді. Бұрын соңды болмаған мұндай игілікке балғындар да, ата-аналар да дән риза. Бұл жұмыс алдағы жылы да жалғасын табады, дейді аудан басшылығы. Бұрын бұл жердің барлығы қисық өскен ескі ағаш, әркім қалай болса сол жасаған дүние ылғайда тұрғындардың наразылығын тудыратын. Бұл енді бұрын соңды болмаған жағдай. Мемлекеттен бөлінген қаржыны тиімді игеріп барлығын сапалы жасап алатын болсақ, бұл біздің ауданымыздың қала тұрғындарынан кем емес өмір сүретінін жеткізеді. Мына Үржар ауылының әр жерінде міне шағын футбол алаңдары ашылып, халықтың игілігін беріп жатыр. Осының бәрі халықтың қамын ойлау, жастардың қамын ойлау. Әзірге осы 17.00-де қайта жүздесеміз, арнамыздан ауыспаңыздар.